Қайырлы таң, қазақ елі. Азат Ньюс арнасы бүгінгі күнге келіп түскен жаңалықтармен таныстырады. Эфир тізгінінде Аскерова Тамирис. Жылдың 22 ақпанында өткен номер 1 Азат орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімі Тұрсынова Мақпал Бауыржанқызы 10 А сыныбымен адам және табиғат тақырыбында Zoom платформасы арқылы ашық сабағын өткізді. Сабақтың мақсаты әртүрлі стильдегі мәтіндердің тақырыбын, мақсатты аудиторияға сәйкес қызметін, құрылымын, тілдік ерекшеліктерін салыстыра талдау болды. Сабақтың өн бойындағы 3 тапсырма 3 түрлі әдіспен жүзеге асты. Оқушылар белсенділік танытып отырды. Мақсатқа жетелеген алғашқы тапсырмада қос жазба күнделігі әдісі көрініс тапты. Қалған тапсырмадағы әдістер оқу мақсатын толық түсінуге жол көрсетті. Дәл осы күні Мақпал Бауыржанқызы штаттық сыныпта оқитын 9 Б қазақ тілдік емес сыныптарымен тағы бір үлгілі сабағын өткізді. Сабақтың тақырыбы энергия көздері. Сабақтың мақсаты берілген тапсырмаға сай сөздерді қолдана алады. Ауызша мәтінді құрай алады. Мақсатқа сай аудиториямен жұмыс жасайды. Сабақта бір тапсырма түрту алу әдісімен жүзеге асып, мақсатқа жетуге оңтайлы әдіс болып табылды. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Номері 1 Азат орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімі Қодыбаева Күлсін Рамадинқызы 9-10 сынып оқушыларымен эссе жазды. Тақырыбы Мұқағали Мақатаев «Өлтіре алмас өлеңді ешкім». Ең алдымен эссенің жазылу тәртібімен таныстырып, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ал эссенің мақсаты оқушының сыни ойлау қабілетін дамыту, оның көз қарасы мен ұстанымын дәлелді түрде бекіту, тақырыпты ашу үшін бар танымдық білімін ортаға салу, шығармашылық қабілетін шыңдау, жазу тәсілдері мен стильдерін таңдай алуын жетілдіру, ойын жеткізу кезінде сөз орамалдарын дұрыс қолдандыру, сөздік қорын байыту сынды қабілеттерін қалыптастыру үшін жазылды. Тағы бір жаңалығымызды баяндай кетсек, мектебімізде Абай Мұқағали керуенінің көшін жалғап, қашықтықтан 2 жұлдыз мега байқауы ұйымдастырылды. Байқауда Абай әндері, Мұқағали әндері шырқалды. Байқауға белсенді 9 үміткер жол тартты. Нәтижесі келесі эфирде анықталады. Қатысушыларымызға сәттілік. Жұлдыз біткен бір-бірден сөніп жатты үмітіңдей бәрі де жаным мысып. Әзірге айтарымыз осы. Бетперде тағып әлеуметтік арақашықтықты сақтай жүріңіздер. Келесі эфирде жүздескенше.